Қабылбек Әліпбайұлы, ислам ғұламаларын түгендеген еңбекте жатағым шейх сымақтарының аты жоқ. Солай жатағымдардың шейхтары деп ол өздері айтып жатыр. Бірақ мына Ахлус Сүннәуәл Жамағат деген бар. Ол кімдер? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам жолында келе жатқан сүннеттік бағыттағы жол. Біздің ата-бабаларымыз сол жолда кетті. Біз де сол жолда кетуді Алладан сұраймыз. Және кейінгі келе жатқан ұрпақты да осы жолға ілесуге шақырамыз. Бұл үлкен керуен, қазақта сөз бар, көш жүреді, ит үреді. Осы үлкен көш жоғарыдан келді, бұл қиямет кешін кетіп бара жатқан үлкен көш. Бұның басында пайғамбарымыз кетіп бара жатыр. Енді осы керуеннен тыс бір бөлінген топтар пайда болды. Олар өздерінің ұстаздарын сондай дәрежеге көтерді. Шейхул Ислам, Раббани ғалым, тағы басқа-басқа көптеген терминдерді қолданып, өздері сондай жариялап шықты. Сол сүннеттік бағыттағы ғалымдардың топтамасы бар. Сонда біздің тілмен айтқанымызда архив деп айтамыз. Сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам келе жатқан уақыттан бастап әр заманның тұлғалары кімдер болды? Жалпы кімдерді шейх деп айтты деген кітап бар. Сол кітапта аты жөндерін бәрі жазылып тұр, кім шейх болды. Қазіргі таңда да 21-ші ғасырда кім шейх болып аталды дегенге келетін болса, ол жерде де осы ислам матнынан танылған ғалымдардың аты жөндері бәрі жазылып тұр ол жерде. Ал сол басқа ағымдар дейміз ба, топтар дейміз ба, солардың шейх сымақтарын біреуінің аты жөнімен көріп тұрған жоқпын. Себебі оны өз деңгейіндегі исламның атынан сөйлейтін ғұламалар оны мойындап тұрған жоқ. Ол шейх емес. Шейх болу үшін оның өзінің баспалдағы бар, одан олар өту керек. Содан кейін бар оған сондай ұстаз, хаким, дана деген атақ беріледі. Демек жаңа жатағымның сол шейх сымақтарын қарап отырсақ, олар өздері өз бетімен әрекет еткен адамдар, және олар сол әрекет етуімен олар адасып жатыр. Өзінен кейінгілерді де адастырып жатыр. Мысалы, мен уақытында бір жігіттермен осы мәселеде сөзге келіп қалған едім. Насреддин Албани жайында. Насреддин Албани рахмахулла, ол кісі әлемнен өтіп кеткен кісі. Сол кісі жайында олар айтады, Албани теңдесі жоқ ғалым дейді. Мен айттым, ол кісіні ғалым ретінде мен мойындамаймын дедім. Себебі жаңағы архивте ол кісінің аты жөнімен көріп тұрған жоқпын. Сол архивте кімнің аты жазылса, мен соны ғана ғалым деп есептеймін. Маман ретінде. Бірақ олар айтты, ғалым деген соншалықты сол сіздің айтып тұрған сол архивтегі бар Имам Бұхаридің өзінің сол сахих деген кітабынан көптеген әлсіз хадистер тапқан ғалым деп айтты. Оның ғалымдығы сонда Имам Бұхаридің өзінің қатесін тапқан адам деп айтты. Бірақ қарап отырса, ондай жалған, ондай сөз жоқ ешқандай. Ол кісі Имам Бұхариді көргенде адам емес, оның қатесін табатындай деңгейде емес. Бірақ соны осы жақында ғана, таяуда ғана әлемнен өтіп кеткен Рамазан Боти, үлкен ғалым, ол кісі рахмаһуллаһ, сол кісімен Әлла мәзһабия деген кітабы бар. Яғни мазһабсыздық деген. Албани адамдарды мазһабсыздау керек емес бұл. Құранмен, сүннетпен жүру керек деген осындай мәселе көтеріп жүретін адамдардың бірі еді дейді. Сонымен Рамазан Боти ол кісімен отырып, екеуі диспут дейміз ғой. Екеу ғылыми түрде екеу сөйлескен жері бар. Сол екеуінің арасында қандай сөз болған жайында Әлла мәзһабия мазһабсыздық деген кітап жазып шыққан ол кісі. Кім не деп айтқанын бәрін көріп тұрмыз. Сол теңдесі жоқ ғалым деген адамның сөзін мен көрдім сол жерде. Ол адамның ешкім емес екенін көріп тұрмын. Тіпті Рамазан Ботиға өзі қойған мәселеде өзі жауап бере алмай қалып жатыр. Әрине мен оның бәрін түсінемін. Себебі Рамазан Боти ол кісі фақих ғалым. Ол кісінің деңгейімен ол Албани салыстыруға келмейді ешқашан. Бірақ сол Албаниді Шейхул Ислам, исламның ғалымы, теңдесі жоқ ғалым деп соның жақтас сымақтары үлкен деңгейге көтергенімен, бірақ іш жүзінде бәрі ондай емес ол. Ол ондай емес. Оны сондай ретінде ешкім қабылдап жатқаны жоқ. Демек соның сөзіне ілескен адамдар қараса, ол өзі де сол көптеген мәселеде адасты, оның артынан келе жатқан жігіттер де адасып жатыр. Себебі ол кісі хадис танушы деген біліммен айналысқан адам болған, ал патуаны ол кісі шығара алмайды. Хадис танушыдан патуа бере алмайды ешқашан. Патуаны беретіндер фақихтар. Яғни фиқ білімін меңгерген адамдар, ол әрі хадисті, әрі фиқты меңгерген кезде барып, оған фақих деген осындай атақ беріледі. Сол фақихтар муфти болады. Патуаны үкімді шығаратындар сол муфтилер болады. Рамазан Боти рахмаһуллаһ сондай адам еді. Демек жаңа айтқанымыздай, өз бетінше ізденген адамдар ол көп жерде қателеседі. Неге? Себебі ол өз бетінше деген нәрсе, оның ұстазы шайтан болады деген пайғамбарымыз. Ал сүннеттік бағытта ғалымдардың бәрі айтқандарының бәрі дұрыс болып келе жатыр осы күнге шейін, ақыретке шейін дұрыс болып шыға береді. Неге? Ол
айтып атқан сөзін өзінің ұстазынан алған. Ұстазында ұстазы бар. Жоғары қарап сол тізбекті қарайтын болсаңыз, басында пайғамбарымыз тұр. Ал бұл бауырларымыз қарап отырсақ, алдыңғы көп айтқан сөздерінен қазір қайтып жатыр. Неге? Мен оны түсінемін мама ретінде. Себебі адам өз бетімен ізденген кезде сондай көптеген қатеге жол беріп қояды. Оның басқа да қырларын айтқан кезде ол сөздерінен қайтып, бәріміз қателесеміз, бәріміз пендеміз ғой деген шектеліп жатыр. Ал демек, бұл дін деген ондай қателесетін мәселе емес, нақты сөйлену керек, және оған адамдар амал істейді. Ол келесі жыл, өткен жыл айтқан қате екен деп айтылмайды дінде. Ол жеті өлші бір кесетін мәселе ғой, шариат мәселесі. Сол үшін сондай өз бетімен ізденген адамдардың артынан жүрген адамдарда көбісі сондай жат ағымға кетіп қалған бірде-бір себебі осы.